Мен Қазақстан мен Мажарстан өзара сауда-саттық көлемін 1 миллиард долларға жеткізуге мүдделі. Мұны бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев пен Мажарстан премьер-министрі Виктор Орбан келіссөз кезінде айтты. Былтыр тауар айналымы 20%-дан артық өсім көрсеткен, биылғы 9 айда да осындай динамика байқалады. Енді тараптар түрлі саладағы ықпалдастықты үдете түспек. Тағы қандай мәселелер талқыланды? Тілшіміз Данияр Қайыртайдың материалында. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстанға ресми сапармен келген Мажарстан премьер-министрі Виктор Орбанды Ақордада салтанатты түрде қарсы алды. Қасым-Жомарт Тоқаев пен Виктор Орбан алдымен шағын құрамда келіссөз жүргізді. Басты тақырып саяси диалогты нығайтып, сауда-экономикалық ынтымақтастықты тереңдету, бұған тарихи тамырластықта негіз бола алады. Қазақ пен мажар ежелден туыстас халықтар. Ең алдымен қазақ жеріне қош келдіңіз деп айтқым келеді. Себебі өзіңіз қыпшақсыз. Бұл деректі қазақтар жақсы біледі, сізді сыйлайды. Сондықтан сіз атамекеніңізге келдіңіз деп айтсақ артық болмайтын шығар. Мадиярхна Қазақстан байонда күлінеге шерзеш. Ата жұртқа оралу әрдайым керемет. Мажарлар Қазақстанға келгенде ерекше сезімді бастан кешеді. Мажарстан мен Қазақстанның байланыстары бұрын-соңды жетпеген деңгейге көтерілді. Әйтсе де, ықпалдастығымыздың әсіресе экономикалық қатынастарымыздың әлеуеті зор. Экономикалық әлеует кеңейтілген құрамдағы келіссөзде де жан-жақты талқыланды. Сауда-саттықты дамыту үшін әуелден экономикалық ынтымақтастық жөніндегі үкіметаралық комиссия мен іскерлік кеңес жұмыс істейді. Енді соның ықпалын арттыру міндеті тұр. Қазір сауда деңгейі өте жоғары деп айта алмаймын, себебі былтыр 100 миллион ақш доллары болды. Биыл 24%-ға өсті. Қазір 9 айдың ішінде тағда өсімдік 24%, оның ішінде көбісі Венгриядан келетін импорт біздерге. Ал Қазақстан негізінен азық-түлік өнімдерін сатады. Биыл балық экспорты жолға қойылды. Аз уақытта оның көлемі екі есе өсіп 120 тоннаға жеткен. Қазір еліміз Мажарстанға құны шамамен 700 миллион доллар болатын 95 түрлі тауар жеткізе алады. Тараптар энергетика, көлік логистика, ауыл шаруашылығы мен фармацевтика сынды сан салада ынтымақтастықты дамытуға бейіл, ол үшін институционалды негіз қалыптасқан. Инвестициялық серіктестікте жандана түспек, Мажарстанның мұнайгаз саласындағы ұлттық компаниясы мен Қазмұнайгаз Батыс Қазақстандағы Рашковская кен орнын бұрыннан игеріп келеді. Енді сонда газ конденсатын өндіру қолға алынбақ. Жылына 1 миллиардқа дейін газ өндіреміз ба деген жоспарымыз бар. Енді бұл кезең-кезеңмен осы деңгейге шығамыз. Биылға енді жоспарымыз әзірше әрине үлкен емес, бір 13 миллион кубтай шығарамыз ба деп жоспарымыз бар. Мажарстанның тағы бір компаниясы елімізде күн энергиясын өндіретін станциялар салмақ. Жоба құны 150 миллион доллар. Бұл мәселелер келесі аптада өтетін екі ел кәсіпкерлерінің бизнес форумында пысықталады. Гуманитарлық байланыстар да назарда. Мажарстан үкіметі қазақ студенттеріне арналған оқу гранттарын бөлуді жалғастыруды көздеп отыр. Биыл мажар халқының ұлы перзенті Шандор Петифидің туғанына 200 жыл толды. Осыған орай бүгін Астанада жаңа көшеге ақынның есімі беріледі. Мажарстан Қазақстанның орталық және шығыс Еуропадағы сенімді стратегиялық әріптесі, ал сол елдің премьері Виктор Орбан екі жақты қарым-қатынасты дамытуға елеулі үлес қосып келеді. Осы еңбек үшін оны президент Қасым-Жомарт Тоқаев бірінші дәрежелі достық орденімен марапаттады. Елеулі үлесі үшін Мажарстанның премьер-министрі Виктор Орбан. Тараптар Қазақстан мен Мажарстан арасындағы сауда-экономикалық қарым-қатынасқа серпін беруге уағдаласты. Себебі тауар айналымын 1 миллиард долларға жеткізуге әлеует бар. Ал ертең Виктор Орбан түркі мемлекеттері ұйымының 10-шы саммитіне қатысады. Мажарстан 5 жыл бұрын осы ұйымға бақылаушы мемлекет мәртебесін алған. Данияр Қайыртай, Олжас Берікбай, Бауыржан Бірлібаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.